Бәріңе сәлем, бүгін мен сендерге «Дыра» фильмі туралы айтамын. Фильм 2005 жылы шыққан. Видеоны көрмей жатып, каналға подписация етуді ұмытпа. Ал егер ұнаса, лайк басып, колокольчикті басып қой. Сонда бірінші болып көре аласың. Бұл сен үшін аз ғана уақыт болуы мүмкін. Ал мен үшін 100 000 подписчикке бастайтын жол. Жасы 40-тар шамасындағы әдемі киінген ер жігіт есін жияды. Айналасына қараса қараңғы бір кірпіштен жасалған шұңқыр екен. Оның қасында тек бос шелек пен жамылғы бар. Ол не болғанын, бұл жерге қалай тап болғанын түсінбейді. Сөйтіп ол айқайлап белгісіз келушіні көмекке шақырады. Бірақ одан жауап ала алмайды. Бірнеше уақыттар өткен соң жоғарыда тақтайдан жасалған есік ашылады. Оған маскадағы екі жігіт қарап тұрады. Оларды тану мүмкін емес. Торға түскен адам олардан бұнда не болып жатқанын, кімдер екенін, өзінен не керектігін сұрайды. Сосын жігіттердің біреуі төменге бір пакет лақтырады да тақтайды жауып кетіп қалады. Төмендегі адам айқайлайды, бірақ онысынан ешқандай пайда болмайды. Пакетті ашып қараса, ішінде шамдар бар екен. Ол шамның біреуін жағып түрменің ішін аралап қарайды. Қабырғасы мықты жасалған, ешқандай тесік жоқ екен. Ол шелекті алып қарайды. Шелек таза және бос болады. Ақырында ол қабырғаға тақалып отырады. Саусағының жүзігін алып қайта салады. Қайтадан жоғарыдағы есік ашылады. Тағы да сол екі жігіт ештеңе айтпайды. Олар оған су береді. Тұтқынның амалы таусылады. Себебі отырғанына бір күн болды. Ол жоғарыдағыларға менде ақша бар. Мен отбасыммен байланысуым керек дейді. Олар оған канистрді ал дейді. Тұтқын айтқанын істейді және олардан темекі сұрайды. Жауап ретінде оған фольгамен оралған пакет лақтырады да қайтадан есікті жабады. Тұтқын тағы да жалғыз қалады. Ол судың дәмін көреді. Жарамды екен. Сөйтіп ол тағы да құдықтың ішін айналып жүреді. Сосын ол шелекті пайдаланады. Дәретін сындырып, жеңілдеп қалады. Кенеттен әйел адамның ән салып жатқан даусын естиді. Оның бойында түсініксіз әсер пайда болады. Құдық қала маңындағы орманның арасында орналасқан екен. Тұтқын отырады, тұрады, жатады. Солай ойына келгенін істейді. Тағы да жоғарыдағы есік ашылады. Маскадағы жігіт «Же» дейді. Тұтқын фольгамен оралған пакетті алып оны ашады. Ішінде бутерброд бар. Ол жей бастайды. Бірақ асқазаны қатты тамақты қабылдамай қояды. Таңертең маскадағы жігіт есікті ашып қарап тұрады. Ол жамылғыны жамылып ұйықтап жатыр екен. Сосын ол оянады. Маскадағы жігіт есікті жаба бастайды. Тұтқын бұлай істемеуін сұрайды. Берген бутербродты жейді, айтқандарын бәрін орындап жатыр. Мүмкін енді сөйлесерміз дейді. Бірақ маскадағы жігіт үндемей есікті жауып кетіп қалады. Келесіде оған темекі береді. Тұтқындағы адам оны рахаттанып шегіп алады. Бір кезде ол өзінде әжетханаға қағаз жоқ екенін түсінеді. Сосын оның орнына бутербродтың қағазын пайдаланады. Бір күні ұрылар оған камера келіп, оған камераға қарап сөйлеуін бұйырады. Бірақ ол бас тартады. Сол кезде оны тапаншамен көздейді. Тұтқын орнынан тұрып өлуге дайын екенін көрсетеді. Мұны түсінген ұры жай ғана кетіп қалады. Түрмедегі адам қатты айқайлайды. Тағы да бірнеше уақыттар өтеді. Ол семіре бастайды және денесі қышиды. Киімі де көнерген. Оған тағы да сондай бутербродтар әкеледі. Ол оны күшін сақтау үшін жейді. Бір күні ол оянғанда қасында тапаншамен тұрған ұрыны көреді. Ол оған бірнеше сұрақтар қояды. Неге мен таңдағандарын, мүмкін басқаша шешімі бар шығар дейді. Және жақындарын сағынғанын айтады. Ол бұдан әрі шыдай алмайды, шыққысы келетінін айтады. Ұры жігіт оған Рождествоға не қалайтынын сұрайды да құдықтан шығып кетеді. Ол әдеттегідей қабырғаны айналады және бутербродпен күн көреді. Канистрдағы сумен жуынып, жаттығулар жасайды. Бірақ оның бәрі уақыт өткізуге көмектеспейді. Бірде ұры жігіт келіп оған ұзақ қарап тұрып, өзінің толық шегіліп бітпеген темекісін лақтырады. Ол алғысын айтып темекіні тұтатып шегеді. Және оның соңғы свечасы қалған екен. Ол бұл жайлы ескертеді. Таңертең оған тоққа жалғанған ламба келеді. Және свечалар біткенін айтады. Тұтқын жындана бастайды. Олардың айтқанының барлығын істейді. Шелекке дәрет сындырады, жеуге келмейтін бутербродты жейді, олардан қалған темекіні шегеді. Ол бәрін түсінуге лайықты, күлкісі жылауға айналады. Сосын қайтадан күле бастайды. Соңында күші таусылып, жерге жата кетеді. Жоғарыдан әдеттегідей әйел адамның ән салып жатқан дауысы шығады. Және қимылсыз үй қамаудағы адамның шелегі толады. Бірақ оны тазалауға ешкім келмейді. Ол айқайлайды. Ақыры бір ұры келіп оған басында ілмешегі бар
арқан тастайды. Ол қиналып орнынан тұрады да ілмешекке шелекті іліп жібереді. Бірақ көтеріп жатқанда оған жартысы түгеліп кетеді. Түнде ол жамылғысының ішінде жатады. Оған салқын тиген. Ешқандай күші қалмаған секілді болады. Әрең отырып тырнақтарын тазалайды. Одан кейін шұлығын шешіп аяқтарының тырнағын алады. Саусағына таққан жүздігі оп-оңай шешіліп кетеді. Қарауылдап жүрген ұры оның ұйықтап жатқанын көреді. Тағы бір айналып келсе, оның жатысы өзгермегенін байқайды. Ол оған айқайлайды, бірақ одан жауап болмайды. Сосын ұры төмен қарай түседі. Сол сәтте тұтқын оның басынан ұрып шабуылдайды да басбалдақпен қаша бастайды. Бірақ жарты жолдан оның екінші ұры жоғарыдан тапаншамен көздеп тоқтатады. Ол оған төмен қарай түсуге бұйырады. Қаншама азап көрген ол айтқанын істейді. Ал алданып қалған ұры оны соққылайды. Сосын оны екінші ұры тоқтатады. Қарауыл ұрылар кетіп қалады. Ақыры оның шыдамы таусылады. Сүйтіп ол өзін көндіре бастайды. Мигельдің құқығы жоқ, құдайым-ау, неге? Не істеп қойды дейді. Мүмкін олардың бұлай жасауға бір себептері бар шығар. Бірақ мәселе бұдай емес. Ол бұлай бірден беріле салмайды. Мигель есінен ауысып дауыстар естиді. Оған ұрылар камераға қара дейді. Бірақ ол оны істей алмайды. Қолға түскен аң секілді. Қарауылдар оған амандасуға және жақсы сөздер айтуды талап етеді. Тым құрғанда амандас дейді. Оған дәрі келеді. Мен әлсізбін деп шағымданады. Және бұл жерде не үшін шығармай отқанын сұрайды. Бірақ қарауыл кетіп қалады. Мигель жамылғының ішінде тоңып жатады. Дәрі береді, бірақ бұл жерден шығармайды. Бір уақытта қоңыз ұстап алып онымен ойнайды. Жағдай осыған дейін түседі. Және ештеңе істегісі келмейді. Бірақ ол өзін күштеп құлағанша қабырғаны айналып жүреді. Оны ұрылар жоғарыдан бақылап тұрады. Бір кезде біреуі төмен түсіп оған темекі береді. Бұл соңғы қалған темекі ма деп сұрайды. Бірақ ұры оған сен өлмейсің. Сені міндетті түрде босатады дейді. Содан кейін екіншісі келіп төмендегі ұрыға жоғары көтерілуін бұйырады. Және оған келесі жолы екеуіңді де өлтіремін дейді. Мигель ашуланып лампаны сындырады. Жерде жатқан ол лампаны сындығын тауып алады, онымен білегін кеседі. Сосын төсегіне жатып өлімін күтеді. Келесі кадрда ол орман арасымен қашып бара жатады. Дәл түтінге түспей тұрған кезі, мықты және әдемі киінген, жан жағына қарап әйел адамның ән салып жатқан дауысын естиді. Оны ұрылар ұстап алады. Сосын тапаншаның дауысы шығады. Күн сәулесі жерде жатқан Мигельге қатты түседі. Орнынан тұрады да айналасына қарайды. Енді бос және қайда барғысы келсе де өзі біледі. Ол жолмен қуанып кетіп бара жатады. Сен көзіңді ашасың да айналаңа қарайсың. Ақырында түсінесің. Бірақ бұл кеш. Енді сен бостандықтың ащы дәмі бар. Күлден басқа ештің емессің. Достар, осы секілді қызықты видеоларды көргілеріңіз келсе, каналға жазылып, лайк басып, комментарий қалдырыңыздар. Келесіде кездескенше.